кеше өздеріңіз көрдіңіздер мені ауылдан қуып жіберді. Бүгін осыны мен жаңадан ауылға келдім, әйтеуір ар жақтан жүріп келіп жатырмын. Енді мына жақтан сиырларды өлтіріп алайын деп шештім. Әйтпесе менде тамақ жоқ. Болды, осыны алайық та біз кетейік. Кеше әйтпесе мен ауылдан қуып жіберді. Айтады, сен бізге жақпай жүрсің, сен келіп бер, біздің ауылға борат келді, анау келді, мынау келді деп мидасын түсірді. Сөйтіп мен осыны ауылға көшіп келдім. Ауыл осы нубтың ауылы, достар. Менің нуб деген досым бар. Достар, мынаны өлтіріп алайын. Болды, все, достар. Енді осы ауылда нуб тұрады, сол нубтың үйін тауып алу керек маған. Енді бұяқтың жетілдері жақсы шығар, мені таний ма, танымай ма, кішкентай кезде ассалаумағалейкум, ойбуй, мені что-то қорқады бәрі. Білем, нубтың үйі осы жақта, мен нубик дейтін досымның үйі осы жақта. Енді бұл қандай ауыл екенін білмей тұрмын, что-то нормальный ауыл сияқты анаған қарағанда, но нормальный емес. Аны екеуін бірдей почти да, Яқта саты бар. Прикинь, мынаны өзін шығуға болады. Мен нубтың үйі қаяқта еді, табу керек маған. Нуб қаяқта екенін табу керек. Мен нуб айтқан кеше звондап сөйлескен кезде осы жердегі бір үйді ала бер деген. Мына үй пайде нубтың үйі осы, және оның екі үйі бар. Бір үйі білмеймін қаяқта екенін что-то көрінбейді. Или басқа жерде. Осы нубтың бұрынғы үйі. Екеуміз ерде ойнайтын едік. Кім танымаймын екінші этажында папалары ұйықтайтын. Что-то кроваттарын алып тастапты. Үшінші этажында, зомбилер келгенде осылай қарап отырады. Енді нубтың үйі негізі сәл ауылдан ар шеттерде орналасқан. Енді ол қазірше қаяқта екенін білмеймін. Енді нуб қаяқта екенін сұрап көрейін көршілерінен. Енді нубты сұрап көруге кеттік. Нубты сұрап көрейік. Қаяқта ой, ұры жерттім. Кешіріңіз, братан, ет жауайын, кешіріңіз. Ет жауайын мен сөйтіп. Қалайсыз? Мына жерде нуб дейтін тұра ма жалпы? Ол нуб мына жақта тұра ма? Сізге үлкен рахмет. Ой, кешіріңіз, нечайна ұры жеріп жатырмын, что-то қолым қышып тұр кешегіден кейін. Енді сіздерде бұл ауыл мен бұрында болған, кішкентай кезімде бұл ауылда болған, жүрегімде қалған бұл ауыл. Мынау бұл Санжар емес, пайде Сажоктың үйі. Осы үйге кіріп көрейік. Енді нубтың үйі ар жақта дейді, бұл жақтан 1 километр алыс дейді. Наяқта, бұрында не болатын? Что-то айтады да, бағана біреуден сұрадым. Бұл ауылдың көбісі көшіп жатыр, өйткені бұл ауылда бір қырғыз туған деді. Бір жын бар деді, бір жынды адам бар. Сол бәрін қорқытып жүреді. Мына үйдің бәрін арзанға сатып жатырық деді. Осы үйдің бәрін сатып жатырық деді, енді арзан бағада. Достар, давайте осы видео өтініш лайктарыңызды барынша басып, каналға тіркеліп кетсеңіздер, нубты сіздерге көрсететін боламын. Нуб ол қаяқта екенін яна кісіден сұрадым мен. Что-то мына үйде көрпелер жоқ, что-то бәрі көшіп жатыр, сіздердің көздеріңіз жетсін деп бір мына қараңғы. Кімнің үйі? Мына үй қорқыныш деген. Мына үй что-то қалай кіреді мына үйге? Мына үй дата үйіні шөп өсіп кесіпті. Кетейікті неге? Фу, кетіп қойық.
үйүнө дата шөп өсүп наяга не болуп кеткен. Что-то наяк что-то ұнамайт мага, ұнамай тұр. Бірақ егін егіліп жатыр. Бірақ что-то не очень. Мына үйге кіріп көрейік. Бізге болады бұл үйге кіруге. Мына үй таза шөп өсіп кесіпті. Мына тұрмағалы көп болып қойған сияқты. Бұл айтқан бағана, бір кісі айтқан маған. Бұл жақта онша тұрмаймыз, тек қана егін үшін келеміз, бұл жаққа егінді соғамыз да кетеміз деген. Ол нуптың үйі, біздің үй ар жақта деген, ана көріп тұрсыздар ма? Мына жақта деген. Енді бұл ауылда мен бір күн жататын боламын. Бұл ауыл қаншалықты мықты екенін бұл ауылда ұйықтайтын боламыз енді. Мен әзірше сундуктарым тұр екен. Достар, давайте осы видео міндетті түрде лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, өтініш. Бұл ауылда достар нуб тұрмайды екен. Нуб ана ауылда бір ауыл емес, оны заманауи адамдар тұрады екен. Тек қана бұнда үй жоқ дейді. Ол жақта, так что сояққа көшіп барайын ба? Ол жаққа көшіп барсын, сенде бір атың болу керек екен. Айтты бағана бір кісілер, оны жаққа бару қиын, оның алдында бір нәрселер бар деді айтыр. Сындыра берсін бола ма? Сол жаққа бару үшін өте қиыншылық бар дейді. Енді найық ауыл болмай кеткен соң ашып қойым. Енді осы жаққа ұйықтайтын боламын мен енді. Осын қарап бәрін. Найықта просто егін егіп жүр бұл жақтағы адамдар. Айтпесе бұл жақтағы адамдарды ар жақта тұрады. Болар немен келеді? Олар қазір кепті, ертең бәрі кетеді екен. Мен де алып кетсеңдер болма, сен шыдай алмайсың. Біздің бәрімізде ат бар, сенде жоқ. Біздің атымызда қиналмау үшін сені әкете алмаймыз. Если что, саған бір ат жіберіміз мүмкін деді. Енді осы ауылда біз барынша тұруға тырысатын боламыз. Нуптың ауылында. Ал достар, осы видеоға лайк басамыз.